Сәлем достар, сіздермен бірге Бекжан. Бүгін жаңа блог, мен жаңа YouTube канал аштым. Мен сәлем достар, сіздермен бірге мен Рахат Ислам, Рай Ислам. Және де Бексұлтан Шарипов. Ссылкасы описанияда болады, достар, тіркеліңіздер. Ссылкасы описанияда болады. Бүгін жаңа влог, біз стадионға футбол көруге барамыз. Ақтөбе және Тараз ойнайтын болады. Достар, яғни Бекжан жаңадан канал ашты. Бірінші влогы. Қатты не судите, короче. Ол дұрыс монтаждап та білмейді. Енді оған Рахат екеуміз бар білгенімізді үйрететін боламыз. Давайте біз енді айтшы. Қызық моменттер түсіремін десейші. Иә, мен футболдағы қызық-қызық моменттерді біз 13-ші секторда отыратын боламыз, соларды түсіретін боламын. Достар, біздер Сити шопингтамыз. Мыналар білмеймін, жүр қаңғып қасымызда. Біздің Рахат снимать етіп жатыр картасынан ақша. Салат бір, салат. Ақша салып жатыр Каспий Голдқа. Мына жерде міне менің номерім тұрады. Бір тақой монтажеріне ақша салатын болса салыңдар. Каспий Голд ақша. Салма, салма. Номер, номер. Мен тұрмын мына жақта. Билет алу керек, уже бастайын деп жатыр футбол. Мынау жүрсін мынау. Қандай? Қарасын айтып жатырмын. Ван Дам қалайын деп жатыр. Қандай? Осындай қарасын алып отырып өзі сурет болады, давай. Аха. Суета забирает мой день. Если так, я хочу улететь. Это пустота охладила постель. Ее красота на мою карусель. Суета забирает мой день. Если так, я хочу улететь. Это пустота охладила постель. Ее красота на мою карусель. На мою карусель. Достар, прикинь, бізге бесплатно кола берді ғой. Кока-коланың атынан в общем бір видео көрсетеді, соған басасың. Сондай пазл сияқты ғой. Иә, пазл бірдеңелер басасың. Уже біз кола алып алдық. Рахмет, Кока-кола. Біз стадионға келдік, мінекей. Асықпай шаққа дегенде жеттік. Енді қазір билет алып стадионға кіретін боламыз. Қызық сәттерін көрсететін боламын өзім. Достар, бүгін футболға біз келдік, міне. Енді-енді басталады. Жаңа-жаңа адамдар жиналып жатыр. Біз әдеттегідей 13-ші сектордамыз. Бексұлтан, Рахат бәріміз. Суарып жатыр мына жақта. Вообще, балдежно, обалденно. Достар, біз стадионнан шықтық, өкінішке орай 2-2 болып қалды есеп. Иә, сондай болып жатыр, в общем. Счет 2-2. Счет 2-2. Көңіл күй жоқ, бірақ эмоцияға толы матч болды. Мынаған тамақ дауысы бәрі кетіп қалған уже. Енді үйге қайтамыз. Бұл жақта жалғастыратын боламын. Привет, Андрей. Привет, Андрей. Дорогие друзья, мы сегодня деп мә орысша жыртылып жатқан дейсің ғой. Біз уже келе жатырық үйге қарай, уже паркке келдік, жаяу келдік еще. Мына боғауыз айтып жүр. Достар, біз дейтін стадионнан мана шығып, көшеде жүріп-жүріп қайтып келе жатырық. Асықпай. Я, достар, бітті уже. Ссылкасы описанияда. Достар, короче, Бекжан каналына тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңдер. И егер де Бекжан каналында 100 мың подписчик жиналатын болса, ол деген конкурс ұйымдастырасың ба? 5 мың теңгеге. Жоқ, конкурс ұйымдастырмаймын. Әлі ерте бізге дейтін. Тіркеліңдер. 50 подписчик, 100 подписчик жетеді. Бар емес пе? Соларды құрметтей өссін. Мен вообще блог түсіре беремін вообще. Ертең колледжде күндер түсіремін, блогта вообще көп нәрсе түсіремін. Кім болады сенімен бірге атақты блогер? Атақты блогер Бексұлтан Шарипов Е, болады. Менде Мама, 500 бар ғой. Мына, мына 100, мына 100, менде 600. Е, менікі үш. Мынау екеуі де атақты негізі. Е, Аллаға шүкір. Ол негізі атақты емес. Үй жаққа мен жақындап келатырмын. Үй жаққа уже келіп қалдым мен. Асылжан ресторанның қасында. Е, менің сіңлісім ба не? Асылжан ресторанның қасында, міне, Рахат екеуміз. Е, шешең. Тамерлан бар. Достар, аман есен үйге жеттім. Әйтеуір шаршап, ентігіп, ынтығып. Уф, осымен влогымды аяқтаймын. Бүгінгі күн өте керемет болды, бірақ 2-2 болғаны, әрине, өкінішті. Рахаттың кесірінен мына аяғымды жыртып алдым. Енді отырмын. Тамағымды ішіп алып, енді лайк басып, комментарий жазыңдар. Лайк көп болса, 100 лайкқа, 50 лайкқа жетсе, мен тағы да блог шығаратын боламын. Колледждегі күн туралы.